Айнұр, мына тәттінің дәмін татып көрші, дәмі тілі үйрет. Көп рахмет. Бұл бүгінгі мейманымызға арнап дайындап қойған жент емес пе? Жоқ, мен оны шайды тәттілеп ішуге арнайы әкелдім. Жақсы, оның үстіне бүгінгі мейманымыз шай ішу рәсімін қалай өткізу керек екенін жақсы біледі. Студиямыздың қонағы Ұлыбритания біріккен корольдігінің Қазақстандағы елшісі Кэти Лич ханым. Эфирде Толкенде Кук бағдарламасы, бастайық. Сәлеметсіздер ме? Қалыңыз қалай? Қош келдіңіз, Лич ханым. Бәрі жақсы, көп рахмет. Ас үйімізге қош келдіңіз. Үстелде бір қатар ингредиент тұр. Бүгін дайындайтын тағам жөнінде кеңірек айтып берсеңіз. Ұлыбритания бәліштерімен танымал. Қазір мен етпен саңырауқұлақ қосылған бәліш дайындаймын. Оның бірнеше түрі бар. Бұл бәлішті тауық еті мен саңырауқұлақ немесе бүйрек қосып пісіруге болады. Ал ет пен саңырауқұлақтан жасалғаны көбіне ұнайды деп ойлаймын. Жақсы, олай болса кірісейік. Алдымен негізгі ингредиенттерін дайындап алайық. Қазір пияз қору қажет. Біз сізге көмектесейік. Маған өткір пышақ қажет. Мына жерде пышақтың 6 түрі бар. Түсінікті, мына пышақ нан турауға арналған, басқаларының қарасақ. Қайсысын алсақ екен? Ой, бұл тым үлкен, орташа болса. Осы пышақ дұрыс болатын сияқты. Я, ол тым өткір. Тым өткір сияқты, абай болыңыз. Пиязды турай берейін. Мен ойдағыдай кесе аламын деп айта алмаймын. Маған дейін келген қонақтарыңыздың арасында шебер турайтындар да болған шығар. Сіздің қолыңыздан келеді, әдемі шығып жатыр. Көмек керек болса, біз дайынбыз. Онда етті кесектеп турай берсеңіз. Мұны ламбриянға тапсырайық. Я, ет турау ер адамның қолынан келетініс. Маған беріңіз, мен турайын. Турай беріңіз. Ірілігі шамамен осындай болғаны дұрыс. Бәліш дәмді шығу үшін ет кесектері тым үлкен болмауы қажет. Сонда ол жұмсақ болып піседі. In this pie, the meat is very soft. Yes. So still you have nice chunks of meat, but it's soft and delicious. So yes. Пышақты дұрыс таңдапсыз. Я, өткір жақсы турайды, абай болу керек. So I might halve that one, make that half. Енді мына кесекті тағы екіге бөлсеңіз. Енді дұрыс болды. Барынша тырысып жатырмын. Жақсы шығып жатыр. Мен немен айналысайын? Сіз бәлкім жұмыртқаны көпіршіте бересіз. Ол бізге бірер минутта қажет болады. Бәлішке арналған қамыр дайындаймыз. Бәлішті дайындау 2 бөлімнен тұрады. Алдымен оның ішіне салатын қоспаларымызды дайындап алу қажет. This filling would normally take a little bit of time to cook, but we'll show you how to Ет ұзақ піседі. Қазір қалай дайындау қажет екенін көрсетеміз. Бәліштің бетін қамырмен жабамыз. Қамырымыз қызарып, қытырлап піседі. Ең қызық әрі қиын тұсы сияқты. Я, қиын тұсы. Бірақ бәлішті дәмді ететін ең маңызды бөлігі десек болады. Енді пияз қору қажет. Я, сіз жұмыртқаны жарып көпіршіте беріңіз. Қоруға таба алайын. Маған пышақ алып берсеңіз. Еттің бәрін турауға жетпе? Бәлішке қосуға жеткілікті болу керек. Бұдан сақтау болу керек. Жақсы. Енді дұрыс болды. Маған пышақ беріңізші. Жарайды. Мынау дұрыс па? Я, рахмет. Май құяйық. Енді пиязды жұмсарғанға дейін қору қажет. Араластыруға мына қасықты алайық. Британиялықтар осы бәлішке қосатын етті қазақтың ұлттық тағамы қуырдаққа ұқсап етіп дайындайтын байқадым. Қуырдақ бұқтырылып пісірілген дәмді тағам.
Пісіру әдістерінде ұқсастықтар көп. Similar. No, exactly. So I think again, there are similarities in how we cook some of these dishes. Өте қызық екен. Маған қуырылған пияздың иісі ұнайды. I think it's just Маған да ұнайды. it's the start of everything. I think Оны әр ыстық тағамға қоса дәмді болады. So you've already mentioned the similarities between British and Kazakh. Британия және қазақ тағамдары арасында ұқсастық бар екенін айтып өттіңіз. Біздің ұлттық тағамдар туралы не айтар едіңіз? Бәлкім, арасында сіз ұнатқан тағам болар. Some dishes specifically that you like the most? Yes. No, And why? So I like everything I've tried. Of course, Мен дәм татқан қазақ тағамдарының бәрін ұнатам. Соның бірі бешбармақ. a lot. We are all lovers of Я, қазақтың асқан еті дәмді ғой. Британиялықтар ет жегенді жақсы көре ме? We're meat lovers. Я, жақсы көреміз. Бірақ тек жылқы етін жемейміз. We don't eat horse meat, but we eat every other sort of meat. And I've really enjoyed beshbarmak in Маған бешбармақ шынымен де ұнайды. Сізге ұнады ма? enjoyed it, yes. But then as I Я, сонымен бірге маған қымыз тәрізді ферментелген сусындарыңыз да ұнайды. as well, so hummus. And I actually Шұбаттың дәмін алғаш рет таттым. Ол да ұнады. really like that too. Енді не істеу керек? So, yes, so now what Енді етті ұнға ұнату керек. toss the meat in. Мына ыдысқа ұн салсаңыз. And so I think maybe just a sort of a couple of pinches of Бұл істі flour. маған тапсырасыз ба? Құлшыныз танысаңыз әрине. Жақсы, кірісейін. Well, a good pinch of salt and pepper. Етке бір шымшым тұз, бұрыш қосайық. Осылайша етті дәмдеуіштермен жақсылап араластырамыз. Әзірше осы жеткілікті. And a few Just tell me handfuls of which flour. enough. Yeah, that's maybe enough for now. Мен бұрыш қосқанды осылай дәмдеуіштер сепкенді жақсы көрем. I like a lot of Yes, and seasoning. we can feel now the smell Қуырылған пияздың иісін сезіп тұрмын. of fried onions. Yes, I'm going to add a little bit more. Я, енді аз ғана май құяйық. There we are, because what we want is for the onions to Пияз сәл қызарсын, күйдіріп керек емес. Ол тамаққа жақсы дәм береді. a little bit brown, so they add that really nice flavor to the dish. That's right. Okay, so now now take Ұн қосайын. a couple of handfuls of flour. Okay. Yes. Бір уыс ұн салсаңыз, тағы бір уыс қоссаңыз артық етпейді. Керемет. Енді араластырыңыз. Мұндайды бұрын соңды жасап көрмеппін. Араластыра беріңіз. Нәтижесінде соус қою, дәмді болып шығады. Good thick gravy, a good sauce. Right. Енді отқа қойға болады. Дәмдеуіштермен араластырдым. Я, дайын. Пияз жұмсарды, сәл қызарды. Ол дайын. Еті сала беруге болады. Put the meat in. Қараңыздар, дайын ғой. Керемет шығыпты. Өте жақсы. Very good. Right, let's put the meat in. Етті пияздың үстіне салыңыз. Turn the heat up a bit more, because what we want now is to very quickly Отты күшейтейін. Бұл етті қызартып алу үшін керек. seal the outside of the beef. Енді сіздің кезегіңіз. Ta-da! Yep, in you go. All right. Slowly. Okay. Жақсы, керемет. Yes. Okay. Right. Okay. And so this is an example. Бәлішке салынатын қоспаның баяу отта піскені маңызды, өйткені жұмсақ, нәзік болып шығады. Біздің пісіріп жатқан тағамымыздың ерекшелігі жоғарыда айтқанымыздай баяу отта пісуінде. So other types of cooking, steak or other things, you would cook very fast. But this type of cooking, we're cooking it slowly. And how much time we need Ет қанша уақытта дайын болады? for doing this? So here you would just fry it. Мұна табада қызарғанға дейін қуырамыз. Сосын оған дәмді сорпа қосу керек. Нағыз сорпаның орнына дайын ұнтақ сорпа қосуға болады. We would call stock. It's like bouillon, essentially. It's water with a good flavor. And you can use a stock cube. You can use the powdered stock, or you can make your own stock by boiling up. Уақытыңыз көп болса, сүйегімен қайнап піскен еттің сорпасын қосыңыз. Бізде кәсіби аспаздар ғана осылай баптап пісіреді. Right. But I think what I'm going to do now is at this point we Сорпаны қосатын уақыт келді. because I think we've got enough of a brown. Ет жеткілікті түрде қызарды. So Бұл сорпа ма? this is like broth.
Иә, сорпа тәрізді. Бірақ бізде ішетін және осылай тамаққа қосатын сорпа екі түрлі аталады. But if we're putting it in cooking, we'd call it stock. Yeah. Біз қосып жатқан сорпа тек тамақ пісіруге арналған. Иә, дұрыс айтасыз. Тамақ пісіре отырып сізге сұрақ қойғым келіп тұр. Қазақстанға келгеніңізге 2 жыл болды. Иә, 2 жыл болды. Елшілікте жұмыс істеп жатырсыз, Қазақстан туралы пікіріңізді айтсаңыз. So, well, there are lots of things. Қазақстан туралы көп нәрсе айтуға болады. Ерекше елдері. Жерінің көлемі бойынша әлемде 9-шы орын алады. Халқы тығыз орналаспаған. Газ, мыс, алтын, күміс тәрізді пайдалы қазбаларға және маңызды минералдарға бай. Жер қойнауында Менделеев кестесінің 99 элементі кездеседі. Oil and gas, but copper, gold, silver, critical minerals, everything. 99.9% of the periodic table. So Көмірге де баймыз. Еліңізде көмірден басқа да қазба байлықтары бар. Бәрі бар. -30 градус аязда болып тұрады бүгінгідей. because you're such an enormous country, a continent-sized country, I guess Еліңіздің аумағы үлкен, құрлықпен бірдей деуге болады. Еліңіздің солтүстігі мен оңтүстігіндегі ландшафт пен климат бір-біріне ұқсамайды. Өте ерекшеленеді. so Almaty. Осы аптада алдымен Алматыда, кейін Петропавлда болдым. Алматыда жылы болса, Петропавлда -30 градус суық. Үскірік аяз. Really Where were you? beautiful in Petropavl. Петропавл солтүстікте орналасқан қала ғой. Иә, бірақ өте әдемі. Иә, Қазақстанның нағыз солтүстігінде жатыр. So no, it's and in fact in Қыркүйекте Ақтөбеге бардым. Хериот Уот университетінің филиалында болдыңыз ба? Иә, сонда болдым. Ол Шотландияның ең көне университеттерінің бірі. Ол Глазгода орналасқан. Айнұр, сен Ұлыбританияда оқыдың ғой. Иә, Глазгода. Glasgow. Глазгода орналасқан университеттің филиалы ашылды. Мұнда студенттер бакалавриат деңгейдегі 3 білім беру бағдарламасы бойынша оқып жатыр. Бұл біздің студенттер үшін де өте жақсы мүмкіндік. Осында жүріп Британияның білім беру жүйесімен танысып, оқи алады. The education system of the United Kingdom. Exactly, and I think it's a great because of course it's wonderful. when- Иә, келісемін. Біздің елде сонымен бірге Қазақстаннан болашақ бағдарламасымен барған студенттер көп. Корольдікте магистратурада оқып жатыр. Жыл сайын 300 студент білім алады. Бірақ Ұлыбританияда оқуға әркімге бұйыра бермейді. Сол себепті британиялық немесе басқа елдердің университеттерін Қазақстанға әкелу, осылайша балаларға мүмкіндіктер беру тамаша бастама. More of the kids. That's a really good idea, and I think education Иә, керемет идея. Және де білім беру саласы екі ел арасындағы маңызды байланыстардың бірі деуге болады. with the United It Kingdom. is, it's a really important of pillar. our partnerships, Yeah. right? No, But it what is. other aspects? What other? Тағы да қандай салаларда серіктестік дамып жатыр? Right, I will tell you. Қазір айтып беремін. Алдымен табанның қақпағын жабайын. Because what we're doing now, I'm going to От тазайттым. Ет бұқтырылсын. Бірер минутта қамырын илейміз. Пісе берсін. Right. well, that's cooking. Traditionally, we've been very involved in the oil and gas. Екі ел арасында мұнай мен газ саласында қатынастар жақсы дамыған. Шел компаниясы соңғы 30 жылда Қазақстандағы газ мен мұнай саласында 2 немесе 3 жобаға қатысып жатыр. 30 years. Біздің қазіргі міндетіміз жасыл энергияға көшуге қолдау көрсету. Осы бағытта жаңа технологиялар, жасыл технологиялар саласында да бірлесе жұмыс істеп жатырмыз. Электрлі көліктерге арналған батарея жасауға қажетті литий, кобальт тәрізді маңызды минералдарға басты назар And бөлінеді. included in that are all the what we call critical minerals that you need for batteries. Қазақстанның жер асты байлығы мол. Екі ел арасындағы серіктестіктің келесі сатысын осы бағытта дамыту көзделген. And all these sorts of Yeah. things. So and Kazakhstan has this amazing natural wealth under the ground. So I think that's the next really exciting stage to work in partnership with Kazakhstan to look at how to find new deposits, to build new 21st 21 ғасырда адамдарға пайда әкелетін, әлем экономикасына үлес қосатын салаларды дамытуға басты назар бөлген дұрыс. That's And I what we're trying think, to do. can you say that our bilateral relations been strengthened? Екі жақты қарым-қатынас нығайып жатыр ма? Жақында Ұлыбританияның өнеркәсіп және экономикалық қауіпсіздік министрі елімізге сапар шекті. Ал жыл басында Астанаға Біріккен Корольдіктің сыртқы істер министрі келді. This year we also had a visit of UK foreign secretary. Иә, нәтижелі кездесу болды. Exciting, and I think that Дұрыс айтасыз. Мұндай сапарлар екі ел арасындағы серіктестіктің келешекте нығая түсуіне негіз болады. Мұнымен келісесіз бе? Do you share
share this song? No, I really do. I really do. I mean, I think actually, when you look back over the last... Иә, сенім мол. Өткен 30 жылға көз жүгіртсек, тығыз серіктестікке негіз қаланды деп айтуға болады. Соңғы 5-6 жыл әлем елдеріне оңайға соқпаған оқиғалар болды. Қаржылық дағдарыстан кейінгі кезең, коронавирус пандемиясы. Иә, коронавирус кезеңі. Сол себепті мемлекеттер бір-бірінен оқшаулана бастады. Қазір бәрі біртіндеп қалпына келіп жатыр. Қарым-қатынастарды әрі қарай нығаятын кез келді. To remember some of those roots that we built. And no, I feel really enthusiastic about the future. Болашаққа деген үміт, жоспары көп. Мемлекеттік хатшының наурыз айындағы сапары ойдағыдай өтті. Қазақстанға келуге өзі ниет білдірген. Солай ма? Ол орталық Азия туралы көшпенділер мәдениеті жайында көп кітап оқыған. Қазақстанға келуге қызығушылық танытты. Сапар барысында фотосуреттерден көрген боларсыз. Шапан киіп түскен суреттері туралы айтып тұрсыз ба? Бұл бір қызық сәт болды. Қазақтың мәдениетіне деген құрмет деп білем. Иә, әдемі фотосуреттер. Қолына бүркіт қондырып та суретке түсті. Министр қазақ тарихы, қазақ мәдениетіне 30 жылда өзгерген заманауи Қазақстанға деген қызығушылығы жоғары екенін көрсетті. Kazakh history, Kazakh nomadic culture, as well as understanding the amazing modern country that Kazakhstan has built over the last 30 years. Есте қалатын тарихи сапар болды. So, I think the meat is cooking nicely. Ет бабымен пісіп жатыр. Енді қамыр илеуге кірісейік. And so let me show you how we do that. So, Қазір мен оны қалай жасау керек екенін көрсетейін. Басты ереже онды маймен араластыру қажет. Алдымен сары майды ұсақтап кесейін. Into little pieces. Cubes, right? That's it, into little cubes. Қайнап жатқан еттің иісін сезіп тұрмын. Дәмдеуіштер қосып бұқтырылған ет. Exactly. Yes, and that's why you have to cook it for quite a long time on a gentle heat, so not too hot. Дәмді шығу үшін баяу отта ұзақ уақыт пісуі қажет. Ет өте жұмсақ болуы маңызды. Бұл май қамырға қосу үшін қажет қой, дұрыс па? Иә, майды ұнға қосайық. Қамыр илеудің ең қызықты бөлігі. Okay. And then this is the fun part. Осылай майды езіп, онымен жақсылап араластырамыз. Rubbing in. So you're mixing, you're basically turning the butter into little pieces, which is mixed up with the flour. Керемет, мен қамырды осындай әдіспен дайындап көрмеппін. Солай ма? This is how you make the... Бәліш дайындауға арналған қамыр көбінесе осылай жасалады. Ең жылдам тәсілі деуге болады. It's not as much fun. Иә, бастысы барынша жақсылап араластыру қажет. Дұрыс айтасыз, жақсылап, толықтай біріккенге дейін жақсылап қолмен араластыру қажет. Бір қарағанда оңай сияқты, алайда бұған да күш қажет болады. Айнұр, сен де қамыр илегің келіп тұр ма? Иә, қиын емес. But you can do it in the food processor. Иә, илегім келеді. Алайда әдетте мен үйде тамақ пісірмеймін. Кәсіби түрде жасап үйренгенге дейін 50 мәрте қамыр илеуім керек шығар. Бәлкім, бірден үйренерсіз. Ең бастысы қамыр түйіртпексіз біркелкі болуы керек. That's right, yes. So what I'm doing now is trying Иә, солай, түйіртпектердің қалмағына көз жеткізу қажет. Жақсылап араластырып жатырмын. Make sure that I've really rubbed them in. So I think we're almost there. You can see. Қарап тұрсаңыз, нан қиқымына ұқсайтын сияқты. Иә, ұқсайды. Really kind of nice and crumbly. Right. So I think that is ready. I think we've now done that. Толық араластырған сияқтымын. Қамыр дайын, енді кішкене су қосайық. Суды қажетті мөлшерден асырмай құю қажет. Yes. So I'm just going to add a bit. Міне, осы жеткілікті. Because what you want is to add enough. Дұрыс мөлшерде құйсақ, елгіш, жабыспайтын қамыр шығады. Oh, and actually the other thing we're going to do is add in the eggs. Енді жұмыртқаны қосуға болады. You could use the knife. You could use the... Оны алдымен көпіршітіп алу керек. Мен шанышқымен араластырайын. Иә, шанышқымен жылдам көпіршейді. Жұмыртқаны қайда қосамыз? And we're going to add the egg to this. Қамырға қосамын. Жұмыртқаны қоспауға болады. Алайда қоссаңыз, қамыр әдемі болып шығады. Дұрыс араластырып жатырмын ба? Иә, бәрі дұрыс. Мұнда құйыңыз. Бәрін салайын ба? Иә, сала беріңіз. Жақсы.
Okay, so now we're kind of Жақсылап араласқанға дейін осылай елейміз. Тағы су add қажет. a little bit more water to bring it together. Right. So actually what I'll need now is we'll need to Енді үстелге ұн себіңізші. bit of flour onto the work surface. So I Қамырды жақсылап елеу қажет. Oh, Kathy. Кэти, ыңғайлы болу үшін сізге үлкенірек ыдыс берейін. Керемет, рахмет. Осылай ыңғайлы екен. Fantastic. Oh, that's better. Yes. so. Thank you. And color is better. Тағы ұн қажет пе? Fantastic. So it's almost come together, I think. Жоқ, ұн жеткілікті. Тағы су қосыңызшы, сәл ғана. Water. But you can see it's sort of starting to come Біркелкі бола бастады. into Иә, көріп тұрмын. into a pastry. Қамыр дайын. So this is your first time in Бұл Қазақстанға алғаш келуіңіз бе? Yes. from the moment you started your Yeah, so I hadn't been to Иә, мен бұған дейін Орталық Азия елдерінде болған жоқпын. 10 жыл бұрын Арменияда елші болып істедім. in Armenia 10 years ago. So you were in Жапонияда, Арменияда елші болдыңыз. That's right. Иә, дұрыс айтасыз. Бос уақытыңызда барған елдеріңіздің тілін үйрендіңіз бе? That's right. Шет тілдерін мен университетте оқып жүрген кезде үйрендім. Ұлыбританияда тіл үйренгісі келетіндер көп деп айта алмаймын. Languages, you know, we Әлемде ағылшын тілін үйренуге, білуге деген ұмтылыс көбі. Ағылшын тілінде сөйлейді. Сол себепті британиялықтар өзге тіл үйренуге құлшынбайды. Мұның осал тұсы бар. Ол жалқаулыққа келеді. Неге екенін білмеймін, мен шет тілдерін үйренуге қызығушылық таныттым. Сіз орыс тілінде сөйлейсіз бе? I speak Russian. Орыс, француз тілдерін білемін. Жапон тілін үйренгенмен бұл тілде сөйлеуге қиналамын. Армян тілін білем. Қазақ тілін үйреніп I'm жүрмін. learning Kazakh, so it's You're very, learning it. I'm learning Yeah. Kazakh. It's very easy to Тіл үйрену learn. қиын емес, алайда оны қолданбасақ тез ұмытылады. Сол себепті үйренген тілдерді ұмытпау үшін сол тілдерде сөйлеп, оқып, жиі қолданған дұрыс. Бұл өте маңызды. Енді қамыр сәл тұрсын, Is just let this cool down for a little bit. So, ет жұмсара бастады. okay. So this is Соус құймалжың тартты. kind of the gravy, the sauce Yeah. is developing. It's getting kind of nice and Соус шынымен де дәмді сияқты. yes. And so now I think what we'll do is we'll keep the lid off because we now want it to get even a little bit thicker. Табаның қақпағын ашайын, кішкене суы тартылып қоймалжың бола түсін. Жұмсару үшін 45 минут қақпағын жауып пісіреміз. 5 minutes with the lid on to get it really soft. Yeah. And then take the lid off and again let it reduce a bit more. Сосын қақпағын ашып, отты баяу қоямыз. Шамамен 20 минут, жарты сағаттай осылай тұрсын. Сонда соус тез қоюланады. Осы ережені ұмытпасақ, ет жұмсақ, соус дәмді It's шығады. a really good flavor and the sauce is nice and thick. But today I think what we'll do now is we'll take Енді the саңыра mushrooms. құлақты алайық. And again you can add any kind of mushroom that you like. Бұл орайда айта кететіні саңырау құлақтың қалаған түрін қоса аласыз. Сонымен бірге тағамның дәмін келтіру үшін розмарин немесе лавр жапырағы да артық етпейді. Those sorts of herbs go really Right. well. Bay leaf, that's another thing you can add. Ерекше дәм береді ғой. Right? Exactly. Иә, солай. Түрлі шөп, дәмдеуіштер қосқанды ұнатамын. Бұл бұрыннан келе жатқан рецепт. Sort of, different flavorings. This is the sort of the classic Ет көп қосамыз. where, A lot of meat. yes, exactly. So Қамырдың иығанды. Иә, жақсы араласып иығанды. a little bit right. It's had a rest. We call it resting the pastry. So now what we're going to do is put the could I ask you to put Енді еті табадан мына ыдысқа саласыз ба? Әрине. the casserole dish. Let's turn this off. And then what we'll do, again, if you can sprinkle a bit of flour. Енді кішкене ұн және оқтау қажет. Иә, оқтау міне тұр. Иә, қазір өзім алайын. Maybe another one, right? Okay. I'm trying to fill Саңыра құлақтың иісі қандай керемет, еттің піскені көрініп тұр. is over. Great. So Yeah. So what do you think about Қамырымыз қалай екен? it's looking okay. Yeah, it's Doing okay, right? Жақсы, жақсылап жаяйын. It's rolling out nicely. Қамыр мол шыққан, бәлішке толық жетеді. Right. Wow. So there we are. So we have quite a lot of pastry. Enough, I think, to put it on the bottom. But as I say, I prefer just to put the pastry on the top, so it's really nice and crispy. Okay. And so then this is the scary part.
Қамыр мен еттің үстін жабамыз. Енді бәліш дайындаудың ең жауапты тұсына жеттік. Мұқият қарап сізден үйреніп алайын. Осылай қамырды оқтаумен жайла орап алсаңыз оңай болады. Осылай үзілген жерлерін жалғаймыз. Керемет. Маған пышақ алып берсеңіз. Мінекейіңіз. Рахмет. Қамырдың артығын осылай кесіп алып тастаймыз. Әдемі шықты. Шетін қалағаныңыздай әдемілеуге болады. Нағыз бас аспаздың қолынан шыққан бәліш секілді. Иә, үстіне түрлі шөп салып безендіруге болады. Ерекше идея. Келісемін. Енді пешке салайық. Okay. Жақсы, қанша уақытта дайын болады? Шамамен 40 минутта. 40 минут. Қамыры қызарып, әдемі болып шығады. Қалай болып пісетінін күтейік. Бәліш пеште пісіп жатқанда сіздерге Ұлыбритания туралы қызықты деректер айтып берейін. Британиялықтар шай ішкенді жақсы көреді. Бұл сусынды осыншама жақсы көретін бұдан өзге ел жоқ шығар. Тіптен жапондықтардан да озып кетеді. Британиялықтар күніне қанша кесе шай ішетіні белгісіз, шамамен 160 миллион кесеге жетуі мүмкін. Халықтың 3-тен 1 бөлігі күніне 2-3 кесе шай ішеді. Корольдікте саяхаттап жүрсеңіз, әр 40 шақырым сайын ағылшын тілінің түрлі акценттерін естуге болады. Бәріне ортақ британиялық акцент деген ұғым жоқ. Мұнда Англия, Уэльс, Ирландия және Шотландия тұрғындары ағылшын тілін өздеріне тән стильде сөйлейді. Лондон этникалық алуандығымен ерекшеленеді. Қала тұрғындарының 3-тен 1 бөлігінен көбі Ұлыбританиядан тыс жерлерде дүниеге келген. Бұл қалада 300-ден аса тілде сөйлейтін түрлі ұлт өкілдері тұрады. Бәлішті пештен шығаруға болады. Күйіп қалмас үшін қолғап киюді ұмытпайық. Иә, абай болыңыз. Қандай әдемі. Қызарып пісіпті. Ойдағыдай шығыпты. Дәмді сияқты. Сырт көзге жақсы көрінеді. Қызарып, қытырлап пісіпті. Бірге дайындаған бәлішіміз. Иә, тағамның дұрыс піскені қуантады. Өзімізді мақтан тұтуға болады. Енді келесі бөлмеге барып, керемет бәліштің дәмін татуға шақырамын. Тамаша, рахмет. Бір кесе шай ішіп, бәліш жейік. Әрине, шай да ішеміз. Kэти, thank you very much for sharing. Кэти, бәліш дайындау тәсілін бөліскеніңіз үшін рахмет. Showing us how to cook this wonderful pie. So I think now it's time to... Енді оның дәмін татайық. Толғандыратын сәт. Иә, дәл айттыңыз. Қазір оны турап, тірелкелерге салайық. Ханымдар, мұны маған тапсырыңыздар. Yes, Lambrian, you will do it. I can wait to cut it. Yes. Chicken. Okay. Serve us. Oh. Керемет бәліш. Дұрыс турадың ба? Иә, енді мына қасықпен алып көрейік. Or maybe this one, I think, because to take a section with some. There we are. That's it. Бұл тапқырлығыңыз ұнады. That's the best. Иә, енді дұрыс болды. Рахмет. Perfect. Жақсы. Wonderful. And I was talking before about how you can do a pie in 2 ways. Бұған дейін мен бәлішті дайындаудың 2 түрлі тәсілі бар екенін айтқан едім. Қаласаңыз, қамырды еттің астына салуға болады. Немесе біз сияқты үстіне салғанда дұрыс. Маған соңғысы ұнайды. Қытырлақ болып ерекше дәмді көрінеді. I prefer it when the pastry is on the top and then it stays crispy. And I think that's the tastiest.
Right, so Бон аппетити. Бон аппетити деп французша айттыңыз ба? Иә, біз асыңыз дәмді болсын дегенде ағылшынша да осы айтамыз. the pastry is really nice. Yes, it is. Wow. And it's Қамыры өте дәмді, еті жұмсақ. Иә, жұмсақ әрі дәмді. Бұл британиялықтардың сүйіп жейтін бәліші дедіңіз. So I think Біріккен корольдікте сиыр еті мен бүйрек қосып жасалған бәліш танымал дер едім. Ал саңырауқұлақ қосып дайындалатыны одан кейінгі орында тұр. Солай ма? The second one, yeah. And while we're drinking tea, I think it's always a Әдемі дастархан басында шай ішіп отырып, сізге қазақтың ұлттық тәтті тағамын сыйға татуға рұқсат етіңіз. that sounds exciting. Иә, десерт әкелейін. Sweetness. to our table, right? Exactly. So this beautiful cake. Wow. Yes, and it's not ordinary. Және де бұл десерттің бір ерекшелігі бар. Particularity about it. Бұл үй ірімшігінен жасалған. Cheese. Қолдан жасалған дедіңіз бе? Керемет. Иә, қазақ дастарханында осылай жасанды қоспасыз таза ингредиенттерден дайындалған тағамдардың орны ерекше. Дәмін татып көріңіз. Kindly offer to you. Oh wow. Рахмет. Enjoy the. Әдемі екен. Sure. Thank you. And it looks like there's a kind of, is there a pastry? Қамырдан жасалған ба? Иә. Pastry. Ұлттық десертіміз тоқпасар деп аталады. Тоқпасар дедіңіз бе? Yeah. It's a Иә, cafe. қазақша осылай аталады. This dessert. Сізге ұнады ма? Oh, I like it. Өте дәмді екен. Өте ұнады. Дәмін алғаш татып тұрмын. Өте дәмді. Delicious. Иә, үй ірімшігінен жасалған. That is what is special about it. And did you have a favorite? Ұлыбританияда оқып жүрген кезде ұнатқан тағамыңыз болды ма? In the UK? Мен Шотландияда оқыдым. Ол жерде балықтан жасалған тағам түрі көп. And Студент болғасын жиі қуырылған картоп қосылған балық жейтін едік. Дәмі ұнайтын. Кез келген сусымен жеуге болады. Ең ұнатқан тағамым осы. the most popular we had as students was fish and chips. It was just everywhere. Everyone It was- loves fish and yes, chips. Fish and Yes, chips. It's so yes. simple. Өзге елде жүріп Қазақстанды қатты сағынған кезде ұлттық тағамдарымызды да дайындап, сол жерде оқып жүрген британиялық студенттерді қонаққа шақыратынбыз. That was number one for me. Yes. And being a Kazakh student, Танымал бешбармақ кештерін ұйымдастырдық. Ұлттық тағамымыз көпшіліктің көңілінен шықты. our country, we tried to make our national dish over there and introduce it to the Scottish and British students. We did Британиялықтар да етті жақсы көреді ғой. that was famous beshbarmak parties. Yes, and we invited guests to our home and we introduced our cuisine. And yes, people loved it because I think the meat is the core of our dish, and British and Scottish people also love a lot like dish involving meat as well. So that was, yes, very interesting experience in this. Иә, сізбен келісемін. Yeah, it was. Сізге арналған тағы бір тосын сыйымыз бар. Иә, тосын сүйді ұмытпайық. Surprise. Another surprise. Talk and Cook шоуының сізге арнап дайындаған тосын сыйы. Oh, you see the name on the pocket. Қорапқа бағдарлама аты жазылған. The most surprising thing is these sweet Oh wow. chunks of chocolates. Ішінде түрлі жаңғақ қосылған шоколад. You know, some nuts, seeds. Ішіндегі шоколад па әлде жент пе? Сырты шоколад, іші жент. Covered by chocolate. Иә, жент, дұрыс айтасыз. You know about this. Сіз женттің дәмін таттыңыз ба? Yes, yes. Иә, маған жент ұнайды. So please enjoy and take Бұл сізге. Көп рахмет. Бағдарлама атынан сізге ұлттық десертімізді сыйға тартамыз. Beautiful. Осындай әдемі әрі тәтті сыйлық үшін рахмет. I really look forward to eating those. Exactly. Yeah, fantastic. And it's Міндетті түрде дәмін татамын. Thank you. Thank you very much again Thank for you. being with us. Сізге де алғысым шексіз. Студиямыздың қонағы болып тәтті бәліш дайындау тәсілін көрсеткеніңіз үшін, Қазақстан туралы пікіріңізді бөліскеніңіз үшін рахмет. Kazakhstan, about the United Kingdom. So we're very pleased and we were very glad to have you with us today. Көп рахмет. Маған да ұнады. Басқа елшілер осы бағдарламаға келіп, қандай тағам дайындайтынын көретін күнді тағатсыздана күтем. Жақсы, әзірге осы арнамыздан алыстамаңыз. Talk and Cook шоуының келесі шығарылымдарын Кэти телеарнасынан тамашалаңыз.